Астанада 150-ден астам мердігерді 5 миллиард теңгеге сан соқтырып, Ресейге қашып кеткен құрылысшы ұсталды. Қашқынды көрші елдің қудалау органдары Мәскеуде қолға түсірген, жақын арада елге жібермек. Ол қазір елордада жосықсыз құрылысшы деген күдік келініп, үстінен қылмыстық іс қозғалған 7 адамның бірі. 7 күдіктінің 3-і құрылыс компанияларының басшылары. Қалалық прокуратура қамауға алу түріндегі бұлтартпау шарасын қолдануға шешім шығарған. Олар 10 көп пәтерлі тұрғын үйдің құрылысына мердігерлерді заңсыз тартқаны үшін тергеліп жатыр. Бұл жолы олар мүлдем басқа әдіспен әрекет еткен. Азаматтарды мердігерлікке тек ақшалай ғана емес, көлік, пәтер түрінде де қабылдаған. То есть это бартер, они новые условия придумали обмена. Бұл бартер жаңа шарт ойлап тауып, мердігерлерді басқаша әдіспен тартқан. Яғни қолма-қол ақшаның орнына күдіктілер мердігерлерден пәтер, көлік, үй қабылдаған. Аса ірі көлемдегі алаяқтық бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ресейде ұсталған азаматтың мойнында 2 тұрғын үй тұр. Зардап шеккен 150-ден астам адам.